Армысыздар, бұл асырқау бағдарламасы. Сіздермен Айгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық-түлік мәселесінің ең мәнісін мәлімдеп, астың дәмдісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро қаржы акционерлік қоғамы. Агроөндірістік кешен жобаларын қаржыландыру арқылы біз еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Біз талдаймыз, және инвестициялаймыз. Ең перспективалы бизнес жобалар, қазіргі заманғы технологиялар, ауылдағы ең ірі жобалар, жұмыс беретін мыңдаған қазақстандықтарға. Біздің елімізді байыта. Қазагро қаржы. Ауылды нақты қолдау. Жүгері жүрекке пайдалы, ал оны қалай таңдау керек? Несе алдым, несібем артты. Батыс аймақтан репортаж. Жылжай деп осын айт, алтын нысан Алматыны асырамақ. Әні көрке мәншінің дәмі қандай, Розал Қожаның ас мәзірі. Жүгерінің собығы жүрекке пайдалы. Осындай байлам жасаған ғалымдар бұл дақылды жер жаһандағы ең ежелгі нан өсімдігі деп таниды. Оған бір дәлел, Америкада жүгеріні майыс деп атайды екен. Мұндай атауыған майы тайпалары өсірген деген мағына үстейді. Ал қазір сол жүгеріні жұрт жылдың кез келген мезгілінде тұтына алады, бірақ әрине консервіленген түрін ғана. Ал оның қайсысы сапалы? Мұны Құралай Әбенованың сараптама айдарынан біле аласыздар. Жүгерінің құрамында Менделеев кесесіндегі 26 түрлі элемент бар. Бұл дақыл түрін консервілеген кезде ол өзіндік пайдалы қасиеттерін жоғалтпайды. Әрине, егер дұрыс консервілейтін болса. Ал қай маркалы жүгері өзіндік дәмін жоғалтпайды деген сауалдың жауабын тәуелсіз сарапшыларымыздан, яғни тұтынушыларымыздан білеміз. Сол үшін біз бүгін Green супермаркетіне келіп жеттік. Жүгері осыдан 7000 жыл бұрын Америкада пайда болған. Бір қызығы, бұл дақыл бізге белгілі сары түсті ғана емес, тіпті көк, қызыл және қара түсті болуы да мүмкін. Қазіргі кезде көптеген салаттар мен тағамдарға консервіленген жүгері пайдаланылады. Ал сол сүйікті жүгеріміздің қай түрі тұтынушылардың көңілінен шығатындығын білу үшін біз 4 түрлі тәтті жүгерін таңдадық. Дайындау әдісі мен құрамы бірдей. Ендеше тұтынушылар дәмін көріп бағасын берсін. Мен 78-ші номерлі жүгерге дауыс бердім. Оның маған дәмі ұнады, және түсі кішкене сарғыштау, ашық сарғыштау болды. Мен 68-ші номерге дауыс бердім. Оның дәмі өте дәмді. Жалпы жүгеріні таңдаған кезде назар аударатын бір жайттар бар. Біріншісі, қаңылтыр ыдыстың сырт келбетіне қарау керек. Ол майыспаған бүтін болуы шарт. Екінші, сақтау мерзіміне аса көңіл бөлген жөн. Жалпы жүгеріні дайындалған күннен бастап 2 жыл көлемінде сақтауға рұқсат етілген. Үшінші мәселе, қақпағын ашқаннан кейін иісіне мән беріп, құты ішіндегі сұйықтыққа да назар аударған жөн. Ол созылмалы әрі қою болған жағдайда технолог мамандар жүгеріні қолданбаған дұрыс дейді. Сонымен қорытынды уақытсыз да келіп жетті. Тұтынушылардың дауыс беруі бойынша бірінші орынды Ларада маркалы жүгерісі ие болды. Оған тұтынушылар 24 дауыс берді. Ал екінші орынды 68-ші номерлі Бондюэль маркалы жүгерісі еленді. Оған тұтынушылар 22 дауысын берді. Алайда бұл тек тұтынушылар пікірі. Ал мамандар не айтады? Асырқау бағдарламасы жүгері сапасына нақты байлам жасату үшін Алматы технологиялық университеті сарапшыларының көмегіне жүгінді. Біздің сараптама комиссиясына ұнағаны 12-ші номерлі жүгері болды. Себебі бұл жүгерінің ең бастысы сыртқы түрі, өте тартымды, ашық түсті, сары түсті, және де дәндері бүтін, езілмеген, ешқандай сақымдалмаған. Екінші орынды еленген жүгері жөнінде тұтынушылар мен сарапшылардың ойы бір жерден шықты. Ал тұтынушылар тарапынан бірінші орынды алған 78-ші номерлі дақыл сарапшылар сынынан кейін үшінші орынға сырғыды. Сонымен жүгерінің тарихымен қоса оны қалай таңдау керектігінде білдік. Мамандар пікірін жадында ұстаған әр тұтынушы сатып алғанда жаңылмайды деп сенеміз. Тағамыңыздан жүгері дәні жиі табылсын.
Аграрлық саланың адымын ашу үшін қазақ үкіметі бірқатар тиімді шараларды қолға алды. Әсіресе қолжетімді несие саясаты жүзеге асқалы бері шаралардың да қолы зара түскен. Мәселен, несие алып, несібесін арттырған Батыс Қазақстан облысының фермері сүт өндіруге кірсе, Ақтөбеде балық шаруашылығына шар бітті. Толығырақ батыстан оралған тілшіміздің материалында. Агроөнеркәсіп кешен құрамында бизнес жүргізу әрдайым тәуекелмен байланысты. Мұның бірнеше себебі бар. Біріншіден, ауыл шаруашылығы көп тұрғыдан егіс алқабындағы ауа-райымен нарықтағы жағдайға тәуелді. Екіншіден, шаруалардың ұсынатын кепілдіктерінің өтімдігі төмен. Сондықтан да аграрлық секторда жеке инвесторлар салым жасауға кезекке тұрмайды, ал банктер клиенттердің соңынан жүгірмейді. Мұндай жағдайларда қазақ үкіметі ұстанған мобильді әрі қолжетімді несие саясатының маңызы өте жоғары. За весь период финансирования несие серіктестіктерін қаржыландыру басталғалы бері аграрлық несие корпорациясы ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің 25800 бірлігін несиелендірді. 92 миллиард теңгеден астам несие қаражаты берілді. Аграрлық несие корпорациясы республикамыздың бүкіл аумағындағы 161 несие серіктестігімен бірлесіп жұмыс істейді. Более 2000 сельхозтоваропроизводителей. Ақас шаруа қожалығы Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданында орналасқан. Үш жыл бұрын фермер Аши Галиев Венгриядан 150 бас галчинефриз тұқымын алып келген болатын. Бүгінгі күні мал басы екі есеге көбейді. Табын бір жылда 1000 тонна сүт береді. Біз 28 миллион теңге алдық. Бұған біз негізгі құрал жабдық, тегіштер, экскаватор және бірнеше ауыл шаруашылығы техникасын сатып алдық. Малды азықтандыру мөлшерін оңтайландыру үшін қожалықта бидай шөп, жоңышқа және басқа да көп жылдық шөп түрлері егілген алқаптардың өнімділігін көң себу арқылы ұлғайту көзделіп отыр. Бұл мақсатта және бірнеше шаруашылық машиналарын сатып алу қажет. Нам надо купить. Бізге екі көң тегіш пен екі трактор, сыйымдылығы 20 текше метр, екі пішен шөп дайындайтын майдалағышы бар машина алу қажет. Мемлекеттің қолдауын көріп, қол ұзарған шаруалар аз емес. Сондай қожалықтардың тағы бірі Ақтөбе облысының Приречный ауылында орналасқан. Алайда агрокәсіпорынның кәсібі әдеттегі шаруашылық түрімен емес, балық өсірумен байланысты. Ардағым шаруа қожалығы тұқы және бекіре тұқымдас балық өсірумен айналысады. Аталған өнім туристік демалыс аймақтары мен жеке сауда үшін өндіріледі. Бүгінгі таңда несие серіктестігіне 54 заңды және жеке тұлғалар кіреді. Соның ішінде 7 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және 47 шаруа қожалықтары. Несие серіктестігі жарғылық капиталы 50 миллион 240 мың теңгені құрайды. Несие желісі 300 миллион теңгеден асады. Тоған шаруашылығын қырсырын білетін шаруалар бекіре балықтарына арналған жем қорын тиімді жолмен дайындаудың жоспарын құрды. Және ойлаған мақсаттар жүзеге асты. Алдымен балық онын біз Өскеменнен сатып алдық. Оны осында алып келдік. Кейін Ресейге жөнелттік. Ол жерде бізге балық онының негізінде барлық қоспалары қосылған бекіреге арналған жем дайындап берді. Бүгін республика бойынша несие серіктестіктері қатысушылардың саны жыл сайын өсу үстінде. Ұйымның басты ерекшеліктердің бірі несие қаражатын басқаруда мемлекеттің аграрлық саясатын басты бағыт етіп ұстану. Мұның өзі әртүрлі қызметпен айналысатын қожалықтардың бағдарламаға қатысуға деген ынтасын оятып отыр. Жылжай деп осыны айт, алтын нысан Алматыны асырамақ. Әні көркем әншінің дәмі қандай, Розәл Қожаның ас мәзірі. Қапшағайға жазда ағылатын жұрт енді қыста да қара жолдың бойын босатпайтын түрі бар. Өйткені онда аумағы 5 гектар болатын алып жылыжай іске қосылды. Өзге көкөністерді айтпағанда бұл нысан жылына 1000 тонна қызанақ пен 2000 тонна қиярды нарыққа шығармақ. Алматы қаласының азық-түлік белдеуін нығайту мақсатымен қолға алынған кешен Голландия технологиясымен жабдықталған. Ал оған қазагроқаржы компаниясы 2,13 миллиард теңге бөлген. В 2012 жылы республикада жалпы аумағы 16 гектардан астам 6 өндірістік жылжай кешені бой көтерген. Соның ең ірісі Қапшағай қаласында былтыр жазда ашылды. Ал нысанға жұмсаған қаражаттың 85%
Қазагро қаржы компаниясы қаржыландырған. Бүгінде Қазагро қаржы акционерлік қоғамы қарыз алушыларға тиімді жағдай жасап отыр. Сыйақы ставкасы 6% құрайды. Жеңілдетілген кезең 2 жылға созылған. Әрі сол кезде негізгі қарыздың үстем ақысы ғана төленеді. Большим удобством для заемщиков. Әйнекті жылжай жоғары технологиялық кешенге жатады. Мұнда ылғал сақтау, қосымша жарықтандыру, өнімді сақтау үшін жоғары қысыммен тұман туындату, тамшылатып суару секілді көптеген ұтымды жүйелер топтасты. Әрі еріген қар суын пайдалану сынды ресурс сақтау технологиясы да ұмыт қалмаған. Қар шатырды сындырмас үшін арнайы құбыр тартылған. Құбыр үнемі 12 градус жылы болатындықтан қар еріп суға айналады. Су бассейнге жиналады. Ол су қайта тазартудың өткесін көкөніс суаруға қолданылады. Шатыр күнге шағылысқан жылыжайдан күніне 5-8 тонна көкөніс жиналуда. Озық технологиямен салынған су жаңа жылыжайдың бұрынғы өндіріске қарағанда түсімділігі әлдеқайда жоғары. Әр шаршы метр аумақтан маусымына 70 келі қызанақ, 100 келі қияр алынбақ. Ал сапалы әрі мол өнім алудың кілті тың тәсілдің жемісі. Еліміздегі ең жоғары технологиялы жылыжайдан қазірдің өзінде жыл сайын шамамен 4000 тонна өнім алынуда. Жіліктесек, 2000 тонна қияр, 1000 тонна қызанақ және 1000 тонна экзотикалық шөпшалаң. Ал оның қарымы Алматы халқының 10% көкөніс өнімімен қамтуға еркін жетеді. Алайда игіс мұнымен шектелмейді. 2013-2014 жылдары жылжай көлемін тағы 5 гектарға дейін кеңейтпекпіз. Сөйтіп, кешеннің аумағы 100 мың шаршы метр болады. Әрі болашақта жылжай кешеннің көлемі 20 гектарға дейін ұлғайтылып, тәтті бұрыш тегілмек. Бірақ бұл алматылықтардың ғана аузының салын бар дегенді меңземейді. Былтыр Қазагро қаржы ел көлемінде бірнеше өндірістік жылжайдың тұсауын кескен. Мамандардың есеп қисабынша ішкі нарық жылына 87 мың тонна көкөніс тұтынады екен. Алайда біз сол жалпы сұраныстың небәрі 32% ғана өтеуге қауқарлымыз. Сол себепті жаңадан бой көтерген қапшағайлық кешенді келешегі кемел жобаның бірегейі деуге әбден болады. Таланты мен тыңдарманның жүрегін жаулаған жұлдыздар концерттен кейін не істейді? Жалпы олар қайдан тамақтанады? Қазан ошаққа араласа ма, әлде тек мейрамханадан ас іше ме? Мұның бәрі әрине көрермен үшін қызықты. Ендеше жұлдыз бен таңғы ас айдарына кезек берейік. Бүгінгі қонағымыз Роза Әлқожа. Ынтығып балдай, қасымда болсаң да аңсатып сағынды. Армысыздар, эфирде жұлдызбен таңғы ас айдары. Сіздермен бірге мен Роза Әлқожа. Бүгінгі дайындайтын тағамымыз бай салаты. Бай салатына қажетті қоспалар. Ол біздің сүйікті тағамымыз қазы, пияз, көк пияз, бұрыш, зәйтүн майы, тұз, тұздалған қияр және қызанақ. Сонымен бірге әшекелеуге салат жапырағы сияқты шөптерді алуға болады. Ең әуелі әрине қазыдан бастаймыз. Осынша қазы жетеді деп ойлаймын. Ал келесі бізге қажетті бұл тұздалған қияр. Қиярды біз кесіп аламыз. Тұздалған қиярды турап болғаннан кейін бізде келесі кезекте қызанақты кесеміз. Мен енді ең жақсы дайындайтын тағамы деп айтайын, өзбек палауын жақсы дайындаймын. Сосын етті жақсы асам деп қойыншы. Кәдімгі арқадағыдай күшті қылып, сүрді қосып, жасы етті қосып, қазыны қосып. Асқанды жақсы көрем. Келесі бізде қажет ол пияз. Бізге өте жіңішке турау керек. Пиязды салғаннан кейін бізге енді кез келген салаттың
көрінісі әдемі болу керек, сол үшін біз көк пияз қосамыз. Ал енді біздің салатымызға қажетті, әрине ол дәмдеуіштер, бұрыш. Бұрышты көп қоспаймыз, өйткені қазының құрамында бұрыш болатын сөзсіз. Келесі бізге қажетті, әрине ол астың дәмін келтірген тұзаулие дейді. Бұл тұзды да көп қоспаймыз, өйткені бізде тұздалған қияр бар. Кішкене ғана қосамыз. Тұздан кейін бізге қажеті бұл, әрине көбіміз жақсы көретін, әсіресе диета ұстағандар жақсы көретін денсаулыққа пайдалы бұл зәйтүн майы. Бұдан да көбірек көп қосуға болмайды, өйткені барлық нәрсені тек мөлшермен қолдану керек. Ал енді бізге қажеті ол, әрине, жапырақ салатымен бірге әсемдеп үстел үстіне қою. Бірінші жапырақ салатын саламыз. Бізге тағамның өте әсем көрінгені қажет, өйткені адам тек қана жеп қана тоймайды, оның көзі де той керек. Сүйсініп жеген тағам, әрине ол сіңімді болады. Ал енді араластырып болғаннан кейін, әрине саламыз. Міне, бай салаты дайын. Адам әр күнін қызықты, көңілді және мағыналы өткізуге тырысу керек. Оған бізге әрине осындай тағамдар және керемет көңіл күй көмектеседі. Ал енді мен сіздерге өзімнің ең сүйікті әндерімнің бірін орындап берейін. Жанымнан жырақтамашы, көзіңмен сырақтарғансың. Сен сөйтіп ұнап қалғансың, жаным. Келдің ғой кетем демеші, бәрі де бекер демеші. Жүректе мекен дегенсің, жаным. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро қаржы акционерлік қоғамы. Агроөндірістік кешен жобаларын қаржыландыру арқылы біз еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Сіздер Асарқау бағдарламасын көрдіңіздер. Айтпағымыз осымен тәмәм. Келесі Асарқауда кездескенше дастархандарыңыздан дәм үзілмесін. Біз талдаймыз және инвестициялаймыз. Ең перспективалы бизнес жобалар, қазіргі заманғы технологиялар, ауылдағы ең ірі жобалар, жұмыс беретін мыңдаған қазақстандықтарға біздің елімізді байытады. Қазагроқаржы. Ауылды нақты қолдау.